Қатты қазбаларды барлау мен игеруді реттеудің халықаралық стандарттарына көшу қажет. Себебі жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы қолданыстағы заңның әкімшілік кедергілері көп. Кенді барлау жұмыстарына жұмсалатын қаржы да мардымсыз. Мәселен, Канадада бұл мақсатта әр шаршы шақырымға 203 ақш доллар бағытталса, бізде ол шамамен 30 есе аз. Жер қойнауына қатысты мәселелер Қостанай облысының Рудный қаласында өткен көшпелі отырыста талқыланды. Төменгі палатаның экология мәселелері және табиғатты пайдалану комитетінің мүшелері парламентте алғашқы оқылымы өткен жаңа кодекстің жобасын кеншілерге түсіндірді. Негізгі мақсат салаға инвесторлар тарту, оларды ынталандыру. Қазір елімізде табиғи ресурстарды игеруге қатысты небәрі 600 келісім шарт қана жасалған дейді депутаттар. Жер қойнауын пайдалану құқын алу үшін 18 ай керек. Ал егер заң нормалары іске асатын болса, осы жұмыс 15 күнде бітетін болады. Қазір жағдайда олардың алдына қойып отырған мақсат екі экспертиза міндетті түрде болу керек. Ол экологиялық экспертиза және өнеркәсіп қауіпсіздігі экспертизасы. Басқалары ол жер қойнауын пайдалану үшін жауапкершілігінде.